Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі 113 сабақтың тақырыбы дара және күрделі етістік. Құрметті оқушылар, сабағымызды бастамастан бұрын менің YouTube арнама жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Олай болса, сабағымызды бастайық. Мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықтаймын. Қатені табамын және түзеп жазамын. Бұл біздің бүгінгі сабағымыздың мақсаты. 38-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Бір қаз өзенде жүзіп жүріп өзіне өзі: мен қандай ғажап құспын, жерде жүремін, суда жүземін, ауаға ұшамын, менде құс бар ма екен дейді. Мұны әтеш естіп оған: бекер мақтанасың, сен аттай шаба алмайсың, әр істі шала білгенше бір істі тәуір білген жақсы емес пе дейді. Мәтіндегі негізгі ойды анықта, мәтінге ат қой, етістіктерді тап. Бұл жерде мәтіннің негізгі ойы әр құстың өзіндік ерекшелігі болатынын айту. Яғни бір құс ол ұша да алуы мүмкін, жүзе де алуы мүмкін, суда да жүзуі мүмкін, жерде де жүруі мүмкін. Ал бір құс тек қана аспанда ұшуы мүмкін. Яғни әр құстың өзіндік ерекшелігі болады. Екінші, бұл мәтінге қаз бен әтеш деген атау береміз. Мәтіндегі етістіктер: жүзіп жүріп, жүремін, жүзетін, ұшамын, шаба алмайсың деген сөздер етістік болады екен. Келесі 39-ші жаттығу. Сурет бойынша әңгіме құрастырып жаз. Құрметті оқушылар, бұл жерде не көріп тұрмыз? Қоян және қасында екі көжегі бар екен, иә? Енді осыған байланыстырып, осы суретке байланысты әңгіме құрастырып көрейік. Бір күні екі қоян екі көжегін ертіп серуендеуге шықты. Екі көжегіне табиғатты таныстырып, азық жинауды үйретті. Көжектер айналаның бәрін қызықтап ерекше тамсанды. Кенет қатты жел тұрып, қояндардың зәресін алды. Қорқақ қоян мен көжектері үйлеріне қайтуды жөн санады. Келесі 40-ші жаттығу. Қатесін тап және түзеп жаз. Тоты әдемі құс. Ол Африка, Австралия ормандарында тіршілік етеді. Соңғы бізде шығармашылық үзіліс. 41-ші жаттығу. Пирамидадан 7 әріптен тұратын етістікті тап. Тапқан етістікті тор көздерге орналастыр. Бұл жерде пирамидада сайрайды деген сөз шығады екен. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта жолыққанша аман сау болыңыздар.